Осы Атамұра аула клубының экология бөлімінің үйдегі бөлменің гүлін күту жөніндегі жетекшісі боламын. Үйдегі бөлме гүлдерінің жетекшісі боламын, соны өсіру жөнінде. Менде пока 6 оқушы әзірге. Бұл бөлме гүлдерін күту әр адамға өте маңызды деп ойлаймын. Себебі бұл гүл оқушының да, үлкен кісінің де көңілін көтереді. Гүлді сүйсініп қарамайтын адам жоқ. Әр адам гүлді көргенде қанша мұңайып жүрсе де, мұңайғанын қуантып көңілін көтереді. Себебі бұл гүл бізге үйде оттегін бір отырады. Біз бұл гүлден оттегін алып отырамыз. Таза ауаны, үйдегі ауаны тазартып отырады. Және де осы оттек арқылы біздер демалады. Бүгінгі мына Атамұра аула клубының үйірмесіне, ашық есігіне қош келіп жатыр. Бүгін мына гүлді қалай баптау керек, гүлді қалай отырғызу керек, сол себеп сол жайында көптеген мағлұматтар алып жатырмын. Өте қуаныштымын. Енді әрдайым осы үйге деген гүл отырғызған өте пайдалы, өзіңді жасартады, көптеген көңіл бөлесің гүлге деген. Қалай өсіріп, қалай оның деген өскенін көріп байқауымызға болады. Мен қазір таңда мына жерде біздер біріншіден тұқымнан отырғызып көрдік, қалай бірінші не істеу керек екендігін сол жайында білдік, бірден тұқымында отырғыздық. Содан кейін бүгінгі тағы да тәжірибеміз мынау деген өсіп тұрған гүлден атроска дейді, жаңағыдай бірден соны қалай отырғызу керектігін үйренген болатынбыз. Енді гүл жайында көптеген мағлұмат алдым деп ойлаймын, және өте қуаныштымын. Осындай Атамұра үйірмесіне көптеген жетістіктер тілеймін. Енді осындай әдемі гүлдеріңіз тек көркендеп өсе берсін, көбейе беріңіздер. Үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Ағарту бірлестігіне қарасты Атамұра балалар аула клубында өтіп жатқан ашық есік күнінде шырқа гитара үйірмесінен Мөлдір есім қызынан Қарақат Әбілдинаның репертуарындағы Аяулана әнін аз уақыттың ішінде жаңа үйреніп, нәтижесін көрсеттік. Рахмет сізге, әлі де осылай гитараны үйренуді жалғастырамын деген ойдамын. Рахмет. Сәлеметсіздер, мен бүгінгі Атамұрада болып жатқан осындай домбыра үйірмесіне келіп қатыстық. Осы Ләйла Тельман қызының домбыра шеруін үйреткеніне өте қуаныштымын өзімді үйренгеніме. Мен Атамұра клубының қатысушы Жанна Енжердің ата-анасымын. Атым Бибігүл. Бүгін азғантай уақыт бір тәжірибелік алмасу, сол кішкене бір қалған еркемайды үйреніп жатырмыз. Тәрбиеші, жетекші Күләнда Бейсенқызынан. Бүгін Атамұра балалар аула клубында тәжірибе алмасу сабағы өтіп жатыр. Біздің мына Атамұра клубында 4 үйірме жұмыс жасайды. Оның ішінде домбыра дастан ансамблі, домбыра үйірмесі, әнмұра үйірмесі, дәстүрлі әннен шырқа гитара үйірмесі және өсімдіктер әлемі дейді. Үй өсімдіктері жөнінде шеберлік сағаттар болып жатыр. Қазіргі уақытта мен енді өзім маған бөлінген ата-аналармен, өзіміздің қызметкерлермен домбыра сабағын өткізіп жатырмын. Қазір енді балдардың ата-аналармен қазіргі үйреніп жатырған әніміз енді халық әні Еркем ай. Енді әр класстарға бөлініп кетті. Мысалы Ләйла Тельман қызына әнмұра термешілері үйреніп жатыр. Ол жерде вокалдан, шырқа гитарадан
мөлдір Есімқызынан ән үйреніп жатыр. Және сонымен қатар өсімдіктер, гүл өсімдіктері, үй өсімдіктерін қалай өсіріп баптау керек жөнінде Анаргүл Сүйіншқалиевнадан әрқайсысы өздері шеберлік сағаттарын алып тәжірибе алмасып жатыр.